ұлттық киім, ұлттық бейнемізді ұлықтайтын, ұлттық болмысымызды айқындайтын асыл қазына, ұлттық мәдениетіміздің басты атрибуты. Армысыздар, қадірлі көрермендер, әдеттегідей сіздермен бірге еркін сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Тілеген Әбішев. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы белгілі дизайнер, кәсіпкер Жүзбай брендінің авторы, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты Айжан Жүзбай. Бүгінгі хабарымызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме, рахмет, қош көрдім. Сауалды мынадан бастағым келіп отыр. Бүгінгі таңда ұлттық нақыштағы киімдерді қазіргі заманға сай әдемі ою өрнекпен әдіптеп ұстатын дизайнерлер көбейді. Атадан мирас болып қалған осы киімдерді тек қана мысалы мерекелік, арнайы күндерде ғана емес, мысалы күнделікті киіп жүретін отандастарымызда саны артып келе жатыр. Менің сұрайын дегенім сізден, сіздің өнім, олардың өнімдерінен несімен ерекшеленеді мысалы? Біріншіден, менің өнімім кәсіби түрде жасалады. Қазір сұранысқа байланысты әртүрлі саладағы адамдар осы дизайн саласына бет бұрып жатыр. Мен дегенмен Бейджинг сән және технологиялар институтын бітіргенмін. Магистратура, бакалавриат толығымен білім алғанмын. Сондықтан біріншіден кәсіби түрде деп айтқым келеді. Екіншіден, мен осы салада жүргеніме 9 жылдан асты. Әртүрлі жәрменкелерді, әртүрлі шараларға қатысамын. Жылына осы алдыңғы жылы 14 іссапарда болыппын. Мысалы да соның бәрі өзімнің кәсібім бойынша әлемді зерттеп, жаңа зауыттармен, жаңа өнімдермен, жаңа технологиялармен танысамыз. Сондықтан ол білім және кәсібилік деп айтамын. Екіншіден, ол мен біз тек қана дизайнер емес, этнографиямен қызығамын. Сондықтан мен мәдениетті тың зерттеймін. Тек қана Қазақстанның мәдениетін емес, Орта Азия, әлемнің мәдениетін зерттеймін. Мысалы, біз Қытайда оқыған кезде, біз Қытайдың ішіндегі 56 кіші ұлттардың мәдениеттерін зерттедік. Оның ішінде біздің қазақтың да мәдениеті кіреді, өйткені Қытайда қазақ қандастарымыз тұрып жатыр. Және ең басты ерекшеліктерінің бірі, мен магистратураны текстильная инженерия и наука дейді, матаның технологиясы бойынша осындай мамандықты оқыдым, сондықтан менің маталарыммен ерекшеленемін. Керемет. Содан кейін оны сұрап отырған себебім, бұған дейін мысалы көпшілік арасында біз ұлттық киімдерді тек қана бір атаулы мерекелерде ғана киеміз деген бір сыни пікір қалыптасқан болатын, бірақ биылғы жылы наурыздың алдында арнайы 10 күнді белгілеп, оның ішінде 18-ші наурызды ұлттық киім күні деп белгілеп, мысалы көпшілік қазір мысалы мемлекеттік органдарда, көшелерде адамдар ұлттық киіммен жүргенін көрдім. Жалпы бұл үрдісті, бұл бастаманы жалпы осы дизайнер ретінде өзіңіз қалай қабылдадыңыз? Мен үшін бұл үлкен көптен күткен жайт, себебі мен 2017 жылы Бейджингнен Қазақстан қайтып келген кезде мен қазақша әшекелер, ұлттық киімдер көп киетін, сол кезде бәрі ой, сен ұлттық киім жасайсың ба деп айтатын. Негізі менің стилім этномодерн, заманауи қазақы киімдер. Ал көп сөйлейтін мен жаңағы оркестрларға, наурызда әйтеуір киетін киімдер деп. Негізінде заман өзгеріп жатыр. Және де мына 18-ші наурыз ұлттық киім күні болып бекітілгеніне мен өте ризамын. Біздің ұлттың одан сайын мәдениеті, біздің бірегейлігіміз артып жатқан дегенді білдіреді. Өзінің ұлтын сүйетін нағыз қазақи тәрбиеленген жастар, мысалға мен тәуелсіздіктің тең құрдасы 31-32 жастағы жастар болса, ол жастар 20 жастағы жастар, олар мынау интернеттің заманында өскен балалар ғой, олар бізге қарағанда әлдеқайда дамыған, әлдеқайда білімді. Сол жастар қазір үрдісті алып келіп жатқан. Сондықтан былай қарасаң, мәдени революция жасап жатыр, ол әдемі революция. Мен сондықтан жастарға ризамын. Енді өзіңіз де жастардың қатарындасыз ғой, бірақ енді сіздің топтамаларыңыз қазір шетелдік сән апталықтарында жиі таныстырылып жүр. Жалпы өзге ел, басқа мемлекетке барған кезде біздің қазақтың ұлттық нақышын, ұлттық сән үлгісіндегі шапан шекпендерді қалай қабылдап жатыр? Шынымды айтсам, мен Қытайда, міне қазір Өзбекстанға жақында тауар жібергелі отырмыз, Ресей еліне, Катар еліне, шетелде, Қытайдан бастап шетелде жақсы сатылады бұйымдарым. Мүмкін бағасы жоғары болғандықтан ба, әлде болмаса оларға бір тың әдемі зат көрінгеннен бе, Қазақстаннан гөрі шетелде табыс көп табамын. Айжан ханым, сосын
осы бағдарламаға дайындық барысында сіздің бұған дейін берген сұхбаттарыңызды бір шолысын, соны сол сұхбаттарыңыз бірінде сіз айтқан екенсіз, елімізде терең дейтін, мата шығаратын зауыт іске қосады деп, сол жүзеге асты ма? Мен ол бағыт әлі тастаған жоқпын. Біріншіден өзімнің брендімді жақсы деңгейге жеткізіп алсам, мен ойлайтын, мен жұмыс істегім келетін инвесторлармен бір деңгейде болу үшін біраз жақсы деңгейге жету керек болды. Мен осы күнге дейін 2 жылдың ішінде біраз нәрсеге жеттім. Енді ары қарай ол инвесторлар Қазақстанға келу үшін менде мысалғыда оларға қоятын кепіл жеке меншік әйтеуір бір кепілге қоятын бір деңе болу керек қой. Сондықтан сол бағытта жұмыс істедім. Қазір әлде қайда дайындалып қалдым. Құдай қаласа Шымкент қаласынан оңтүстік деп аталатын экономикалық зонадан ашқалы жатырмыз. Енді бір жарым жылда сосын осы біздегі жеңіл өнеркәсіп саласын зерттеп көрген шығарсыз, енді қандай проблемалар бізде жетіспейді? Жалпы бұл саланы шешу үшін қандай бір мәселе көмек қажет деп ойлайсыз? Мен неге жаңағы Шымкент қаласына оңтүстік деген экономикалық арнайы жаңағы зонада ашып жатырмын, иә? Өйткені ол жерде матаны кіргізгенде біз таможенная декларация дейді ғой, ешқандай сондай салық төлемейсің. Сондықтан мен сол жерде алысып жатырмын. Мысалы, біздің елімізде мата шығаратын зауыттар аз, тіпті жоқ деуге де болады. Сондықтан, мысалы, біз сияқты жас дизайнерлер бағалары тиімді киім шығару үшін сол маталарды кіргізудің кедендік бір бақылауын сәл жеңілдетсе, және де соған салық қоймаса деп ойлаймын. Өйткені осы президент креативті индустрияны қолдап, біздің саладағы адамдардың бәріне салықты азайтты ғой. Сондықтан оның өзі біз үшін үлкен еңбек. Көп дизайнерлер қазір ашық түрде жұмыс істеп жатыр. Себебі бізге сол салықты азайтып берді, және бізге көрсеткен сайын біздің сатылып жатқаны, бұйымдарымыздың сатылып жатқаны, және де біз сондай сұраныстағы дизайнер екенімізді көрсетіп, бір-бірімізбен жарысып жүрміз. Жақсы. Айжан ханым, сосын тағы бір сұхбатыңызда кір жұқпайтын, су өткізбейтін мата шығарсам деген бір арманыңызды айтқан екенсіз, сол жүзеге асты ма? Жалпы енді елімізде креативті индустрияны дамытып жатырмыз ғой, сол бір креатившіл жастардың қатарынан көрдім осындай бір жақсы ұсыныстарыңызбен. Иә, оны 80% жасап қойғанбыз. Оны әлі де бітіру керек, ол өйткені технология ғой, сондықтан оған біраз қаражат қажет етеді. Мен оны шығарып бітіремін деп үміттенемін. Және де оны бірінші болып, мысалғы да біздің әуе компаниялар бар, басқа да сондай қызметтегі адамдарға күнделікті киетін, мысалы, униформа сияқты жұмыс киімі ретінде ұсынамыз. Сондықтан одан кейін барып күнделікті киетін адамдарға, жаңағы қыдырғанда киетін киімдерге бірден кіргізіп көреміз. Мен ойлаймын, бұл мата шықса бір үлкен сұранысқа ие болатын мата болатын секілді. Әлбетте сұранысқа ие болады, себебі қазір заман дамыған сайын біз киімді жуып, кептіріп, оны күтіп, үтіктеп отыратын уақытымыз жоқ, және де көп адамдар іссапарға көп барады. Ол кір жұқпайды, мысалғы да су жұқпайды, және де бүктеліп, мұжылып қалмайтын болса, ол іссапарда жүретін іскер адамдарға өте таптырмайтын киімнің бірі ғой. Шамамен қашан матаңыз жарқа шығады? Мен ойлаймын, оғанда бір жарым 2 жыл уақыт керек, өйткені бәрі қаражатты талап етеді. Мен негізі осыдан 2 жыл бұрын біздің президентпен талай іссапарларда болған, жаңағы бизнес делегациямен бірге инвестиционный форумдарға қатысқан, солардың ішінде бір-екі жақсы инвесторды тапқан болатын. Бірақ мен жаңа айттым ғой, олар келген кезде кепілге қоятын жеке меншік бір заттар болу керек, болмаса бір мекеме болу керек, үй деген сияқты. Солардың бәрін дайындап, және де білімді де жетілдіріп жатырмын. Оларды дайындалдым деп басқа инвесторлар тауып алдым. Оған дейін өзім де бизнесімді көтеріп жатырмын. Сондықтан мен ойлаймын, енді бір жарым 2 жылдың көлемінде болар деп. Ал енді біздің халық арасында осы отандық дизайнерлердің өнімі тым қымбат, қол жетімсіз деген пікір бар. Бұған енді қандай өзіңіздің уәж айтасыз? Сосын сіздің өнімнің орташа бағасы қанша? Ол қымбат дегенмен келісемін, өйткені мен өзімнің өнімнің бағалары 220 мыңнан басталады. Себебі оның уақыты бар, сапасы бар, қаншама төгілген тер бар, соның бәрін есептейсіздер ғой. Матасы өте жоғары, сосын мен жай ғана жасап қоймай, оның дизайны бар. Ол бір дизайнның өзінде, мен пандемия кезінде сәл жұмыс кідіріп қалған кезде бір эскизімді кемінде $500 сатып отырдым. Оны қытайлар, мысалғы да бір эскиздан
мыңдаған киім шығарады ғой мысалға да. Оларға тиімді да мысалға да. Ал мен өзіңіз ойлаңызшы, бір эскизді ойлап шығарам мысалға мынаны. Мына киімді, я? Оны ойлап шығарамын. Сосын матасымен бәрін қосқанда ол кемінде 1000-1500 долларға шығып кетті. Бірақ мен оны 1000 долларға сатып жатырмын. Мен Қазақстанда басқа елдерге қарағанда бағаны 200-300 долларға арзан қоямын. Өйткені ол ойлаймын tax-free деп. Және де өзіміздің қазақтар киіп жүрсе екен деп ойлаймын. Қалтасына байланысты, дұрыс айтасыз. Біріншіден, иә. Мен ойлаймын, енді болашақта осы жан деген брендім бар. Ол көбінесе мынау масс-маркет дейді ғой, көп халыққа арналған бұйым болады. Zara сияқты, басқа да орташа брендтер сияқты оны жақында шығарамын, Құдай қаласа. Бірақ дегенмен жұзбай, ол мысалға да Chanel, Dior сияқты деңгейге жеткізсем деп жатырмын. Сондықтан мен инвестор іздеп жүрмін. Сондықтан мен өзімнің бір қойған деңгейімнен түспеу керекпін. Өйткені бұл біздің қазақтың мәдениетін дәріптейтін бренд болғандықтан, ол әлбетте сапарысы жоғары болу керек. Өйткені мен жаңа айттым ғой, Орталық Азия елдерінің мәдениетін зерттеген кезде қазақтың ұлттық киімі ең қымбат шығатын киім екен. Мысалға да егер де бізді қазір 5 дизайнер жарыстырып, 5 елді былай таратып берсе, сол Қазақстан қай дизайнерге түседі, мысалы сайыс жасап жатса, сол дизайнердің қалтасы ең көп ақша кетеді. Өйткені бізде тымақ бар, бізде тері, былғары, жібек өте қымбат. Мысалы да өзбек, қырғыз, енді қырғыздікі одан кейін қымбат болуы мүмкін, бірақ сол Орта Азия елдерінше ең қымбат киім ол қазақтың ұлттық киімі. Тағы бір пікір айтқым келіп отыр. Осы халық арасында дизайнерлердің қазақтың оюын ретсіз қолдануы, этнографтар әр ойдың өз орны бар екенін қазір айтып жүр. Сіз киімге ою саларда, мысалы, бір киімге жарайтын ою бола ма деп, мысалы, ақылдасатын кездеріңіз бола ма? Әлде мына қошқар мүйіз немесе басқа оюлар осы киімге жарасып тұр деп тіге бересіз бе? Мен қошқар мүйізді өте жақсы көремін, бірақ оны орынды қолдану керек. Мысалға Ералы Оспанов деген жақсы ғылым художник, жаңағы өзі суретші, өте өнерлі адам. Ол кісі Қош етер және Атлас казахского орнамента деген кітап шығарған, үш тілде мысалға да. Сол атласты ашып қарасаңыз, сол жерде барлық мысалға да қандай жаңағы ою, өрнек, қай жерге қолданылатыны жазылып тұр. Мысалға да Маңғыстау облысында көп мазарларда әртүрлі оюлар бар ғой, соны кейбіреулері шапандарға да салып жатады. Бір жағынан олар әдемі. Мен де айтқаным сол, енді әр нәрсе өз ретімен болу керек қой. Иә, ол әдемі, бірақ дегенмен ол адамның кешкен ғұмыры туралы болуы мүмкін. Ал мысалы да мен қыздардың киімдеріне көбінесе өсімдік, жаңағы гүлдерді қолданғым келеді. Өйткені бізде қазақ тірі адамға гүлденсін, жансын, өнсін деп, мысалы қошқар мүйіз ол байлықтың тәж сияқты келеді ғой, сондай байлықтың баршылықты білдіреді. Сондықтан оны да орналасқан кезде де дұрыс орналастыра білу керек. Сосын мысалы енді айтыңызшы, сіз енді фэшн индустрияны жақсы білесіз. Мысалы атақты шетелдік сән орталықтарына барып тәжірибе жинақтап, сонда енді дизайнер ретінде өзіңіздің көзқарасыңызды білгім келеді. Жалпы Қазақстандағы киім әлеуметтік жағдайдың көрсеткіші ме? Мысалы шетелге барсаңыздар осындай бренд Dior мысалы да киініп жүреді, ал біздегі мысалы ішкі нарықтағы осы киім кию әлеуметтік жағдайдың көрсеткіші бола ала ма? Әрине бола алады. Ол әлеуметтік жағдайдан бұрын ол біздің санамыздың жағдайын көрсете алады. Өйткені сен анау қазақта мақал бар ғой, қай ел жағаласаң сол ел әлін жырлайсың деген. Сол сияқты сен қандай киім киіп жүрсең сол мәдениетке бейімсің дегенді білдіреді. Мысалы біздің жастар бұрында кей-попты көп киінетін, мысалы да кәрістің киімдерін киіп жүретін. Олар деген жаңа қап сияқты ғой киімдер, дәу-дәу. Біз енді жас болдық, ондай киімнің түр-түрін көрдік қой. Мен Азия елінде тұрдым, енді Қытайда ондай мәдениет қатты дамыған болды. Бірақ дегенмен қазіргі жастар біздің ұлттық нақышқа бұрған ғой. Сондықтан былай Қазақстанды қарасаң, біздің қазақ халқы негізі жақсы киінеді. Жалпылай қараған кезде біздің халық әдемі, түстерін әдемілестіреді және де таза киінеді. Мен ойлаймын, сол тазалық иманның басты қасиеттерінің бірі ғой. Бірінші тазалықтан басталады. Өзі таза адам көңілде таза болады деп ойлаймын. Әрине. Бірінші таза киінеді. Адам көркі күш берік деп бекер айтылмаған ғой. Иә. Ажар ханым, айтыңызшы, елімізде бизнес бастау қаншалықты қиын немесе оңай? Сіз қалай бастадыңыз? Кез келген істі бастау үшін жаңа айтып отырсыз, жаңағы кепілдік болу керек, капитал болу керек деп, жалпы ойында осы мақсат бар, бірақ не істерін білмей отырған өзіңіз секілді қыз келіншектерге айтар ақыл кеңесіңіз қандай? Біріншіден, егер де сіздер осы киім саласын, киім дизайн саласын саңдасаңыздар, міндетті түрде білім алу керексіздер. Білімсіз қиын болады. Ол мен
білімді дизайнермін, білімім бар, диплом бар, сіздерде диплом жоқ, сонпын алыңыздар деп айтып атқан жоқпын. Ол өздеріңізге жеңіл болады. Біріншіден, сіз білім алғандықтан жұмыста жасайтын қателіктердің жартысын жасамайсыз. Сондықтан біріншіден білім алу керек. Біздің елде бизнес бастау қиын емес, бірақ бәрі қаражатқа кеп тіреледі. Сол егер де бір жаңағы инвестор болса, болмаса бір отбасынан көмектескісі келетін осы үрдіске, осы салаға жан ашытын жеңіл өнеркәсібін дамытайық деп жатса, мысалы жеңіл өнеркәсібі ол тек қана әсендікті дәріптеу емес, одан бөлек әйелдерге жұмыс бересің ғой. Мысалы менде әртүрлі қыздар жұмыс істейді. Мысалы әрқайсының отбасылық жағдайы әртүрлі. Бірінің күйеуі болса, біреуінің күйеуі жоқ мысалы да. Ол ажырасқан болуы мүмкін. Олардың да балалары бар мысалы да. Ол да бір әлеуметтік салаға қолдау көрсетіп отыр. Мысалы менің киімді алған адам, ол тек өнерді ғана қолдап, менің қалтамды ғана қолдап тұрған жоқ. Ол жаңағы мен жұмыс беріп отқан адамдарды қолдап отыр. Ол балаларын ертең домбыраға береді, ағылшын тіліне береді, гимнастикаға береді. Оның бәрі біздің мемлекетте ақша өз арамызда айналып жүреді мысалы да. Ал егер де шетелден кірген тауарларға кетсе, ол сол шетелге кетеді ақша. Сондықтан біріншіден біз қазақ өзімізді өзіміз қолдасақ деп ойлаймын. Сол бірінші өз арамызда қолдау дұрыс болса, біздің де әлеуметтік жағдайымыз көтереді. Тағы бір сауал, қазақ сән және мата тоқма музейі ашылды ма? Егер де ашылса, оның ішінде қандай бұйымдар қойылды? Қай қалада орналасқан, ол жөнінде ақпарат беріп кетсеңіз. Ол жаңағы қазақтың сән және тоқыма музейін мен 2019 жылы ашам деп үміттендім. Бірақ 2020 жылы жаңағы пандемия басталып кетті. Одан кейін мен біріншіден зауытқа көңіл бөлдім, өзімнің жеке кәсібімді дамытуға көңіл бөлдім. Бірақ дегенмен бұл музейді ашу әлі де жоспарда бар. Ол заң жүзінде тіркелген. Музейді аша салу оңай. Ол мысалы бір жерден әйтеуір жалға алсаң да орында алып қоюға болады. Бірақ мен қазір жәдігерлер жинау үстіндемін. Ол үлкен еңбек. Өйткені қазақтың енді мынау ашаршылық заманда қазақ жан жаққа кетті ғой. Сол елдердің бәрін аралау керекпін. Олар кісілердің сандықтарын ашып сатып алатын сатып алып, сұрап алатын сұрап алып. Келушілер әрине рухани азық алып кету керек қой біріншіден. Иә. Білімді жетілдіріп жатырмын. Оның бәрі үлкен еңбек. Жалпы музейді қай қаладан ашуды жоспарлап отырсыз? Астана. Одан кейін Шымкент. Өйткені Шымкентте бұндай музейлер аз. Экспонаттар саны белгісіз, әлі өйткені жинап жатырсыздар. Менде бір 50 шақты экспонат бар, бірақ ол ондай ескі емес, маған тың ескілер де керек. Бұл музейде тек қана сондай бір 18-17 ғасырдың заттары емес, заманауи дизайнерлердің де заттарын қойғым келеді мен. Өйткені шетелден келген азаматтар біздің қазақтың мәдениетін жан жақты көру керек. Мен ойлаймын, біздің қазақтың ел ішінде әлі де көне заттар бар, бірақ олар енді көбінесе музейге беруден қорқақтай ма, мысалы өз ішінде жаңа қатадан балаға мұра, мирас ретінде қолданып жүреді. Мысалы сондай заттарды музейге қоятын болса, халықтың жаңағы ортасына шығаратын болса, мен ойлаймын, біздің ұлттық өнер бүгінгіден де дамиды, көз ашылады. Иә, жаһандана бастайсың ғой. Күн ол қазір бір үйдің көлеңкесінде, мысалы әсіресе ауылды мекендерде көбірек сондай ескі заттар бар. Сандықта жатады, оны ашпайды да. Көп заттар сол сандықтың ішінде шіріпте жатыр. Өйткені сондай ескі заттардың сақтау технологиясы бөлек болады ғой. Оны да сақтап жатқан жоқ қой. Енді оны ойлаймын, енді ұстап басып отырмай мақымға елдің ортасына шығару керек. Және де мысалға да маған егер де осы сіздердің телеарналарыңызды қолданып қалайын, мүмкін мысалға да осындай бір кісілер, отбасылар менің музейіме өткізетін деп жатса, мен ол отбасының тарихын, осы жерде туылған аты жөнін бәрін жазамын. Және де мен болашақта бұл музейді мемлекетке тапсырғым келеді. Бізде енді адамбыз, бізде бақилық боламыз. Сондықтан осы музейді өзім жинап, біріншіден сәнді қосып, сондай мықты музей қылып жасап, жастар баратындай қызықтырып, тек қана ұлттық музей емес, сондай бір фэшн, сондай мықты музей қылып жасағым келеді, көп адам баратындай. Одан кейін ол деңгейі өскеннен кейін мемлекетке тапсырғым келеді. Керемет. Мен ойлаймын, бұндай музейлер тек қана жаңағы Еуропада ғана емес, басқа дамыған мемлекеттер емес, қазақтың ішкі өнерін насихаттайтын бір музей бізге де қажет деп ойлаймын. Иә. Енді тағы бір сауал, тері жүн өңдеуде көшпенділер технологиясын жаңғыртып, эко әдістерін қолдану керек деп сіз тағы бір сұхбатыңызда. Жалпы табиғатқа зиян тигізбей, ол қандай әдіс, өңдеу процесі ұзаққа созылып кетпей ме? Жалпы экологиялық өнімдердің пайдасы мен артықшылығына тоқталып өтсеңіз.
мысалы бізге қазір елге кіріп жатқан аяқ киімдердің көбісі эко-кожа деп айтады. Эко-кожа деген ол жаңағы эко-тері деп жазады, иә? Ол эко-тері деген не ол? Ол жасанды теріні эко деп айтады. Дегенмен бұл жерде бір екі беттік нәрсе болып тұр. Қандай нәрсе? Мысалы да, ой, эко деп сен жаңағы экологияға пайдасы еді ғой деген сияқты алдамшы олмен аласың. Дегенмен ол тері ыдырауы 50 жыл. Ал нағыз тері былғары 5-6 жылда ыдырайды және оның табиғатқа зияны жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, бірақ аяқ киім болса да дұрыс аяқ киім теріден, нағыз теріден алу керек. Біріншіден ол иіс бермейді, екіншіден оны бояп алуға болады, тігіп алуға болады. Ал эко-кожа ол 2 жылдан кейін өзі ыдырай бастайды. Оны ешқандай тігуге де мысалы да салыстырып көріңіз, мысалы да жақсы былғарыдан әмиян алып көріңіз. Бұл сосын жаңағы эко-кожаны алыңыз. Ол өзі уақыт ұстамасаң да орында тұрса да уақыт өткен кезде ыдырап кете бастайды. Оны fast fashion дейді, тез сән дейді. Адамдар тез-тез алып ауыстырып сондай ақша айналымы тез жүру үшін жасалған нәрсе. Және де бір жағынан қолжетімді нәрсе болып саналғанмен мен ойлаймын, екі рет төлегенше бір рет жақсы бұйым алған дұрыс деп ойлаймын. Бүгінгі хабарымызға келіп жақсы ой бөліскен үшін үлкен алғыс айтамыз. Рахмет. Қазақтың ұлттық киімін әлемге шығарам деп жүрген мақсатыңыз тезірек жүзеге ассын. Сізге сәттілік тілеймін. Жастықта жолға көп рахмет. Рахмет.